Рәмішев атындағы 69-шы мектеп гимназиясы 4-ші К сынып оқушысы Темірғали Асылерке Ахмет Байтұрсынұлы «Досыма хат». Қырағы қия жазбас сұңқар май, қажымас қашық жолға тұлпар май, үйірген бөлек сені өрге сүйреп, шығарма қыр басына іңкәр ай. Жарқырап жақсылықтың таң атпай тұр, төбемізден үйірілген бұлт арылмай, көк етті көн терілі көніп қалған, сықса да шыдай беру жұрт жарылмай. Кім біліп ел еңбегін сезіп жатыр, кім шыдап жолдастыққа төзіп жатыр? Сасық ми, салқын жүрек санасыздар алаңызда мал басын езіп жатыр. Сынайтын жақсы менен жаманды өлшеп, құлдықтың қолдарында көзі жатыр. Кешегі теңшілік те керек қылған, бостандық болмаған соң безіп жатыр. Айтқанмен таусыла оны-мұны, талайдың таңдамалы түпкі сыры. Жанасқан шын көңілмен жақындық аз, көбінің іші салқын, сырты ақ жылы. Ақшаға абыройын арып сатып, азған жұрт адамшылық қалмасыны. Жаны ашып жақыны үшін қайғырар ма, жаны ма, жақыны ма малдың